Иракта бензгек солдарысының 19 миллион данасы тәркіленді. Паркинсон ауруын емдеуге арналған препарат көп жағдайда есірткі ретінде қолданылады екен. Таблеткалар салынған жүк контейнері наурыздан бер елдің оңтүстігіндегі Умкасыр кеме жайының қоймасында тұрған. Кәсіпкерлер оны кеңсе тауарларының қораптарына жасырып қойыпты. Айта кеткен жөн, қорғаушылар елдің осы оңтүстік өңірінде есірткінің өзге түрі метамфетамин дайындайтын зертханалардың да көп екенін хабарлады. Солтүстігінде апин өсіреді екен. Бұл алқаптарды атышулы Ирак пен Левант лаңкестік тобының жендеттері бақылайды деген мәліметте бар. Біз кемежай қоймасынан 120 жәшік таптық. Олардың ішінде бензгек сол таблеткалар салынған қораптар жатты.